он сегізінші ғасырдағы қазақ әдебиеті ақтан жырау он сегізінші ғасыр қазақ халқының тарихындағы аса бір ауыр да күрделі кезең қазақ әдебиетінің бұл кезеңі белгілі бір тарихи әлеуметтік жағдайға байланысты дамыды қазақ халқының саяси экономикалық өркендеуі ұсақ рулық дәрежеден көп аса қоймағаны белгілі сондықтан қазақ елін түгел қамтыған үлкен бір тұтас мемлекеттің құрылуына мүмкіндік болмады қазақтың үш жүзі бір бірінен ұқшау байланыссыз өмір сүруге тырысты сол себепті көрші елдер осы ұсақ өз өзара ынтымақсыздығын пайдаланып оларды біртіндеп бағындыруды көздеді сыртқы жаулардың ішіндегі қазаққа ең қауіптісі жоңғарлар жоңғар шабулы қазақ халқының тарихындағы ең бір ауыр кезең бұл ел есінде ақтабан шұбырынды көл сұлама немесе қайың сауған ақ тышқан деген жұт жылы әз тәуке хан өлген соң елдің бірлігі бұзылады 18 сегізінші ғасырдың басы деп атап көрсетеді академик діл, Азама азия мұсылмандары үшін саяси экономикалық және мәдениет салаларында құлдырау жылдары болып табылады он сегізінші ғасырдың басында шоқан уәлиханов айтқандай қазақ халқының басына күн туды халықтың да елдегі езушілерге қарсы наразылығы барған сайын айқын көрініс таба бастады мың жеті жүз жиырма үшінші жылғы оқиғаларға байланысты эпикалық жырлар мен әндер туды солардың бірі ел әні қап қағылған шаңды жорық сияқты аңыздар туды он сегізінші ғасыр әдебиетінде ең алдымен сыртқы жауға қарсы ерлік күреске үндеу ел бірлігін сақтайтын басшыны дәріптеу сарындары күшейді сыртқы жауға қарсы күрес кезеңінде шыққан әдеби шығармаларда таптық санадан гөрі елді қорғау араманы алға қойылды шапқыншылықтан елді азат ету үшін күреске үндеу осы мақсатпен жорыққа аттанған ерлерді дәріптеу негізгі мәселелердің бірі болды жыраулар шығармаларында ерлік мәселесімен қоса елдік мәселесі де қоса жырланды Ақтан берді үмбетей тәтіқара сияқты ақын жыраулардың толғауларында сыртқы жауға күрес ерлік сарыны басым болса бұқар жырау шығармаларында қазақ халқының өміріндегі келелі мәселелер көрініс тапты тек сыртқы жаудан келер қауіптен айырылып ел есін жиып бірін бірі түгендескен шақта халық өз ішінде үстем тап өкілдеріне қарсы үн шығарып наразылықтарын айта бастады хандар мен төрелерге қарсы күрес идеясы жырлана бастады аталмыш уақыт аралығында жаулар поэзиясын тақырыптық көркемдік жанрлық жағынан толықты 18 сегізінші ғасыр поэзиясында адам образдары жасылып тарихи тұлғалар бейнесі жырланды мысалы бөгенбай абылай хан бейнелері 18 сегізінші ғасырда әдебиетіміз дін этика мораль мәселелері байлық пен кедейлік о дүние мен бұ дүние жайлы сөз етілетін философиялық дидактикалық үлгідегі туындылар тұрмысқа қатысты тақырыптармен толықты ақтанберді сарыұлы жырау қолбасшы болашақ жырау жамағайын туысы бердіке дегеннің қолында өседі ақындық талантын он жасында танытқан Атанасы қайтыс болғаннан кейін туыстарынан көп теперіш көреді сондықтан 11 жасында айтқаны жамаулы киім кигенім жарлылық сенен көремін атадан тудым жалқы боп жақыннан көрдім талқы көп жасым жетпей он беске қорғайтын бір адам жоқ қазір әлсіз болсам да үмітім бар ақырдан ақтанберді жырау жетімдік салдарынан ерте есейеді оның үстіне жырау өмір сүрген тұс өте қиын кезең еді дұшпаннан көрген қорлығым сарысу болды жүрекке он жетімде құрсанып қылышылдым білекке жауғы қарсы аттандым жеткіз құдай тілекке ол 17 жасынан орта азия хандықтарымен арада болған соғыстарға қатсады. өзінің жан кешті ерлігі ақыл айласымен көпке танылады талай рет өлім аузынан қалады Бірдетіпті жортуылда жау қолына түсіп өлім жазасы орындалар тұста қашып құтылады мың жыл ақтанберді жырау орда орта жүздің рубасы ақсақалдарының бірі еді батыр жырау өзінің белсендісімен жалынды жырымен де жоңғарларға қарсы күрестің бел ортасында жүреді қазақ жасақтарының алдыңғы сапында шайқасады жоңғар мемлекетінің бір жола талқандалып жаудан босаған шығыс бетке қайтадан қоныстану кезінде ақтанберді жырау қазақ руларын жолата орнықтыру кезінде орасан еңбек еткен ақтанберді тарихи тұлға оның есімі қазақ халқының тарихында аталады ел аңыздарына сай бағаланады ақтанберді сарыұлы суырып салмас сөз өнерінің жетік өкілі шығармалары табанасты шығарылып ауыз екі таралып ел есінде сақталу арқылы жеткендердің бірі халық оны жоңғарларға қарсы жорықтар кезінде қол бастап ерлік көрсеткен батыр өзінің өжетте өткір сөздерімен қалың қауымға әсері күшті болған жалынды жырау деп санайды ақтанбердіден қалған мұра әзірше үш жолдан аспайды жалпы ақтанберді жырау толғауларының мақсаты сырт жаудан елін азат ету жауға шықтым ту байлап шетті бұздым айғайлап дұшпаннан көрген қорлықтан жалынды жүрек қан қайнап ел жұртымды қорғайлап өлімге жүрміз бас байлап Ақтан берді жырларындағы негізгі сарын ерлікке үндеу жауға қарсы күреске жігерлендіру ол жау тобында қалған жерлерді азат етуді аңсайды бүкіл қазақ болып бірігіп атқа қонуды жоңғарларға күйрете соққы беруді армандайды балпаң балпаң кім баспас жауға шаптым от басар орны отаудай секілді біраз жырларында жұртшылықты ата жау мен шайқасқа шақырады жырау заманы мұқтаж етіп отырған ер азаматты үлгі етіп әр тұста елі үшін ерлік көрсете білуге үндейді балпаң балпаң басарсың басуға таман шыдаса қызыл алмас қияр қызыл талға қынаса мал бітпеске немене жігіт жанын буласа ел шетіне жау келсе алдына сірә дау келсе батырсынған жігіттің күшін сонда сынаса жырау гуманистік адамгершілік идеяларды көтеріп пендешілікті өзімшілдікті сынайды мал басы өскен адамның алдарты бұрқан бу болар көтер алмай дәулетін көрінгенге қырғылар жетімменен жесірге қазар көр болар онымен жолы болмайды біреуден қайтып қор болар уа қарт бөгенбай деп басталатын толғауы наймандарға көрсеткен арғындар өктемдігіне қарсы дау ретінде айтылады жендетті көрсет көзіме желіккен басты кім кеспес деп тапжылмай тұрып алады жырау бүгін байға айтылған бұл сөздер тек арына шапқан қайсар батырдың тегеурінді сөзін ғана танытып қоймайды соған қоса ел бастаған төрелерге ел тыныштығын сақтай білу зорлық зомбылық көргендерге көмек беру әділет жолында адал қызмет ету деп біледі күлдір гүлдір деп басталатын шығармасы ақынының алдына қойған арманын танытатын патриоттық туынды автордың ойынша ел үшін аянбай еңбек етіп көзге түссең дегеніңе жетесің күлдір күлдір кісінетіп күреңді мінер ме екенбіз күрек түсін қасқитып сұлуды құшар ма екенбіз күдерден бау тағып кіреукеден тон киер ме екенбіз жалаулы найза қолға алып жауға қашар ма екенбіз ақтанберді қолы деп жанайдың салған жолы деп жақсатанар ма екенбіз жыраудың адамгершілік ынтымақ бірлікке шақыратын толғаулары да бар балаларыма өсиет қылмаңыздар кепиет бірлігіңнен айырылма бірлікте бар қасиет татулық болар береке қылмасын жұрт келеке араз болсаң алтауыз еліңе кірмес мереке талпынып салдым егінді ішсінде бәркім тегінді ақылың барын ұғарсың ойың болса сезімді мінезді болса алғаның одан артық жам бар ма екі жаман қосылса күнде жанжал күнде дау ұяларлық ар бар ма? білімді туған жақсыға залал қылмас мың қарға жаман туған жігітке рахатты күн бар ма өз мінін білген жақсының тәлімінде мін бар ма ақтанберді жырау толғауларында өзінің өр рухын танытады тұрлаусыз өскен құланмын мезгілсіз жұрсап өлермін байраққа біткен құрақпын саусағын жерге түсірмен жапанға біткен терекпін еңселінен жел соқса да теңселмен ой мен қарағайға қарсы біткен бұтақпын балталаса да айырлман. ақтан ақтанберді шығармалары негізінен нақылдық толғаныстар түрінде болып келеді құяр жауын аспаннан қара бұлт торласа пәлекет елде көп болар жігітті жігіт қорласа жыраудың түйе мойнын тұз кесер күлдір күлдір кісінетіп жылқыдан асқан мал барма тәріздес әйгілі толғауларынан қазақ халқының мінез құлық ерекшеліктері болмысқа өзіндік көзқарастары анық аңғарылады мал атаулының оның ішінде жылқы түлігінің көшпенділер өміріндегі орны жайында өз тұстастары арасында дәл ақтан ақтанберідей толғаған жырау жоқ ол жылқыны тіршілік көзі жігіттің көркі деп есептейді әсіресе батырдың жан серігі жауға мінер тұлпары ретінде мадақтайды жыраудың арманы мықты да берік сұлу жүйріктей төзімді арғымақтың сыртқы бейнесі осындай мұндай шынары иы да шебер сүреттеу арғымақ баптап мал шаруашылығымен айналыспаған елдің ақын жырауларының қолынан келмейді ат бейнесін суреттеудегі осындай шындық ақтанберді жырау дәуірінен бері талай ақынға өнегі болды сонымен ақтанберді толғаулары жаулардың ауыз әдебиетінен бөлініп жеке отау тіге бастағанына дәлел